Үндістандағы Джагдалпур қаласынан сапарға аттанған жолаушылар пойызы рельстен шығып кетіп 32 адамға затапты. Тағы 100-ден астамы жарақат алды. Оқиға рейсімен Анхрапрады штаттарының арасында болған. Салдарынан локомотив пен 7 вагон аударылып қалған. Оқиға орында құтқару операциясы жүріп жатыр. Жапа шеккендер жақын маңдағы екі ауруханаға жеткізілген. Апаттың себептері әлі белгісіз. Айта кетейік, өткен жылы күзде Уттар-Прадеш штатындағы осындай темір жол апатынан 149 жолаушы құрбан болған еді.